Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Алаш көсемі қоғам қайраткері Әлихан Бөкейханның 150 жылдығына орай Қарағандыда халықаралық конференция өтті. Келелі кездесу жайында бүгін толығырақ. Халал деп тұтынып жүрген тағамдарымыз расымен адал ма? Халал белгісі болғанымен құрамы талапқа сай емес, азық түліктердің дүкенде сатылуына кім жол берді? Сәлден кейін. Сочи және Пекин паралимпиада ойындарының жеңімпазы отандасымыз Мұрат Жапабаев мүмкіндігі шектеулі жандарға шеберлік сабағын өткізді. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Ел тәуелсіздігін ұлықтаған 25 жұлдызды күн акциясының бүгін 17-ші күні. Нұрлы болашаққа арналған жоспарлар кезең-кезеңімен жүзеге асырылуда. Аудандар мен қалаларда түрлі дебаттық ойындар, кездесулер ұйымдастырылуда. Жоғары оқу орындары мен колледждерде жастар интеллектуалды ұлт атты флешмоб өткізді. Балқаш қаласында нұрлы болашақ тақырыбында үш ұрпақтың кездесуі өтсе, теміртаулық жастар біз елдің болашағымыз атты акцияға қатысты. Сондай-ақ бүгін оқу орындары мен мәдениет үйлерінде елбасының нұрлы жол жолдауына байланысты іс-шаралар легі атқарылуда. Әлихан Бөкейхановты бүкіл түркі халықтары үлгі тұтады. Әлиханның қайраткерлік тұлғасын тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің қалыптасуына ықпал жасағанын әлем ғалымдары да мойындауда. Әлихан Бөкейхановтың ЮНЕСКО көлемінде аталып өтетін 150 жылдық мерейтойына орай қаламызда халықаралық конференция болып өтті. Онда шетелдің және еліміздің ғалымдары алаш көсемі жайында баяндама жасап, зерттеу еңбектерін жариялады. Әбдуақап Қара, Түркияда қазақ тарихшы ғалым. Тарихшының пікірінше, Әлихан атамыз 20-шы ғасырда қазақтың ең маңызды тұлғаларының бірі. Бүгінгі қазақ елінің заманауи тұрғыда мемлекеттік негізін салған саяси қайраткер. Сондай-ақ бүкіл түркі жұрты құрметтеген ғалым Зәки Уәли, Мұстафа Шоқай сияқты қайраткерлердің ұстазы болған. Бүгінде алаш көсемінің мерейтойына орай Түркия елінде де арнайы жиын өткізілмек, дейді Әбдуақап Қара. Түркияда Ыстамбұл қаласында сондағы біздің қазақ мәдени орталықтары және сол жердегі жергілікті Түркияның орындары сол Әлихан Бөкейхановтың 150 жылын атап өтіп осы алдағы сенбі күні ол жерде де іс-шара өтпекші. Бұдан алдында Ыстамбұлда болды. Атап айтқанда осы жазда Түркия қазақтарының 3-ші құрылтайы болып өтті. Сонда да сол құрылтай Қазақстанның тәуелсіздік 25 жылдығына Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдығына арналған еді. Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдық мерейтойын ЮНЕСКО көлемінде аталуына ықпал жасаған ғалым Сұлтанхан Жүсіптің айтуынша, Әлихан атамыздың мерейтойын Қазақстан өз деңгейінде атқарылмай отыр. Мемлекеттік органдардың атқаруы тиіс шаралар әлі күнге орындалмаған. Ал тарихшы Мәмбет Қойгелді алаш қозғалысын қазақ ұлтының қозғалысы деп атап, мемлекет деңгейіне көтеру қажет дейді. Міне осы 80 депутат жасында осы алашқа үкімет жасайды. 15 адам отырған. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков президенттің сөзін келтіре отырып, алаш арыстарының салып кеткен жолы бүгінгі Қазақстанның бетке ұстар бағыты екендігін атап өтті. Тәуелсіздіктің 25 жылдығымен қатар келген қайраткердің мерейтойы еліміз үшін ең үлкен шара. Қазақ халқында белгілі тұлғалар аз емес, ал солардың ішінде Әлихан Нұрмұхамедұлының еңбегі айрықша, дейді аймақ басшысы. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев алаш арыстары бізге мемлекеттік идеясын ту етіп көтерілді табыстап кетті. 1991 жылы құрылған Қазақстан Республикасы атты мемлекет сол арыстардың асыл арманын жүзеге асыруы. Біз осы мемлекетті көздің қарашығындай сақтауымыз керек деп айтқан болатын. Алаш көсемінің мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде шетелде де аталып өтіп жатыр. Қарағандылық жергілікті билік Әлиханның ескерткішін қаламызда орнатуды жоспарлап отыр. Сонымен қатар Октябрь ауданы Бөкейхановтың атымен атайтынын ескерткен. Дегенмен келесі жылы алаш автономиясының 100 жылдық мерейтойына орай Бөкейхановқа арналған шаралар жалғасын табуы қажет, дейді тарихшылар. Жаңабек Наров, Жасұлан Ақылбеков, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда қатты тұрмыстық қалдықтар қоршаған ортаны ластап жатыр. Өңірдегі 333 мың тонна қалдықтың 5 тоннасы, яғни 2% ғана өңделеді.
Мамандардың пікірінше, облыста тазалық сақтау және жинау жұмыстары жүргізілгенде тиісті экологиялық заңдылықтар орындалмайды. Полигондар үйінділерге толып, экологиялық талаптар сақталып жатқан жоқ. Нұра ауданында және басқа да елді мекендерде қоқыстар рұқсат берілмеген орындарға төгіледі. Осы және өзге де мәселелер облыс әкімдігіндегі жиында қарастырылды. Экология департаментінің мамандары жоспарсыз тексеріс жұмыстарын жүргізгенде Нұра ауданындағы 19 елді мекенде рұқсат берілмеген полигондарға төгілген үйінділер кездескен. Осынау заңсыз полигондар қоршаған ортаны ластап жатыр. Ауылдық округтердің әкімдеріне заңсыз полигондарға қоқыс төгілген үшін ескерту жасалған. Енді ауылдық округтер шығарылған қалдықтарды белгіленген орындарға төгуі тиіс. Бірнеше полигондарға төгілген қоқыстар экологиялық талаптарға сай келмейді. Оларды жинауда тиісті технология ескерілмейді. Мониторинг жүргізгенде тиісті кәсіпорындардың жергілікті биліктің өздері заңды бұзып отырғандығы анықталды. Өткен жылы аймағымызда экологтардың шағымымен тиісті экологиялық талапты сақтамағандарға 6 миллион 300 мың теңге көлемінде 182 әкімшілік айыппұл салынған. Ағымдағы жылы жергілікті билік органдарына да осындай арыздар түскен. Оның ішінде Балқаш, Жезқазған, Сәтбаев қалаларында тазалық сақтау шарттары жиі бұзылатыны анықталған. Алайда кейбір өңірлер тыйым салынған орындарға қоқыс төгуді тоқтатпай отыр, дейді экология департаментінің басшысы. Бұған қосымша полигонда белгіленген 10 түрлі қоқыс қалдықтары бар. Атап айтқанда пластмасса, пластикалық, қағаз және басқа да қалдықтар. Қара және түсті металл, автомобильдердің, батарейлердің құрамындағы улы заттар да ауаға тарап экологияны бұзып жатыр. Сонымен қатар облыста оргтехника, жүк техникасы, құрылыс және тамақ қалдықтарын жинау жұмыстары да дұрыс жолға қойылмаған. Қоқыстарды кәдеге жарату зауыттары Қарағанды және Теміртауда ғана бар. Бұл зауыттарға алыс ауылдардағы кәсіпорындар қалдық заттарын әкеле бермейді. Оған қоса Қарағандыдағы шығарылған заттарды түрлі жәшікке бөліп салу шаралары да әзірге оң нәтиже бермей жатыр. 9 аудан мен 9 қаладағы кейбір экологиялық заңбұзушылықтар сотқа дейін жетіп жатыр, айтылып жатыр, ескертіліп жатыр, бірақ оны орындап жатқаны шамалы. Мүмкін мән берілмей қалатын шығар деп ойлайтын шығарсыздар. Жоқ, тиісті заңның орындалмағаны үшін қатаң жаза бар екендігін ескеріңіздер. 2020 жылға жасалған жоспар бойынша өңірде қоқыстарды бөліп жинау шаралары 80%-ға орындалды. Горком Транс компаниясы алдағы уақытта жиналған заттарды жеке жинап, сығымдап цехтарға жөнелтпек және қалдықтарды өртеу зауытының жобасында жасап қойған. Әрине, бұл жоспарларды жүзеге асыруға қаржы керек. Сондай-ақ экологтар кейбір заңдарға да заман талабына сай өзгерістер қажеттігін ескертті. Отырыс барысында қоқыс өңдеуші кәсіпкерлер бірнеше ұсыныстарды айтты. Жиынды жүргізген облыс әкімінің орынбасары Шағу Рашид Мамалинов сала басшыларына барлық ұсыныстарды құзырлы органдарға жіберу тапсырды. Жаңабек Нарев, Олжас Ғабасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халал деп атаған өнімдер адал ма, адал емес пе? Жергілікті тұтынушылар халал өнімін өндіруші кәсіпкерлердің өнімдеріне наразылық танытуда. Олардың айтуынша, халал тауарлары белгіленген талаптармен сәйкес келмейді. Сондықтан мүфтияттың жанынан халал өнімдерін бақылайтын арнайы бөлім де құрылған. Аталмыш бөлім мамандары дүкен сөрелерінде халал белгісімен сатылып жатқан тауарлардың ішінен талапқа сай келмейтіндерін анықтап отыр. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Малайзия сияқты бірнеше мұсылман мемлекеттерінің халал мекемелері бекіткен халал индустриясы елімізде де қызмет атқарады. Халал индустриясы инвестиция және даму министрлігіне қарайды. Бұл мекеменің төрағасы Марат Сәрсенбаевтың айтуынша, бүгінде халал өнімдеріне сұраныс артып келеді. Қазақстанда 600-ден кәсіпорын осы мекеменің сертификатын алған. Алайда кейбір өнім өндіретін компаниялар халал индустриясының логотипін пайдаланып, өз өнімдерін өткізуге тырысатын жағдайлар да кездеседі екен. Негізгі проблемасы бүгін халал закона маркировки болып отыр. Маркировка туралы заң қабылдау керек. Міне, біз қазір анау халал деп кейбір кезде проблема қып шуылдап жатырмыз. Біздің заң болмағаннан кейін оны заңды жүзінде наказдай алмайсың. Логотипті қойып қояды, а ол халал сертификат алмаған, адресін, телефонын өтіріп жазып қояды, не болмаса вообще жазбайды. Халал тауарларын алғанда көпшіліктің арасында ол өнімдер белгіленген талапқа сай екендігі күмән тудырады. Тұтынушылардың пікірінше шұжық өнімдері қой, сиыр еттері мен шошқа еттері де бірге сатылады, бірге тұрады. Бір конвейермен бір күні шошқа еті туралып өңделсе, бір күні адал малдардың еті өңделеді. Кейбір малдар тоқпен соғылып құлатады, ал олар халал стандартына сай емес. Осыдан 2 жыл бұрын бір қызық жағдай болған. Бір колбаса халал деп жазылып тұр. Шұжық па? Иә, шұжық. Алсақ, кәдімгідей. Құрамның өзінде неше түрлі жазып тұр, оның өзінде шошқаның
еті деп жазылып тұр. Құрамында жазылып? Құрамында, иә. Сондықтан ол жерде қалай ол? Сондай-сондай мәселелер ғой енді. Сондықтан қазіргі таңда бұрынғы халал стандартпен беріліп өндіріп жатқан өнеркәсіп орындарының тағамын қолдана қоймаймыз барлығын. Қазіргі таңда елімізде халал дәмхана, қонақ үй, балабақша, түрлі мекемелер бар. Олар мұсылман дініне орай қызмет көрсетеді. Сондай-ақ кондитерлік, косметикалық басқа да өнімдер өндірілуде. 2014 жылы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жанынан арнайы халал өнімдерін стандарттау бөлімі ашылған. Ол мекеменің әр облыста өкілдері бар. Аталмыш мекеменің аймағымыздағы өкілі Сықақ Әбдірахмановтың пікірінше, Қарағандыда ешқандай компания мүфтияттың сертификатын алмаған. Себебі көпшілігі мұсылмандар діни басқармасы бекіткен талаптармен сәйкес келмейді. Жақын арада Павлодарда халал өнімін өндіруші мекемелер осындай қателіктер жіберген. Қасапханасы болу керек. Мал тірідей сол мекемеге келіп сөйлесу ойлуы тиісті. Демек ол жерде соятын кісі мұсылман болу керек. Бисмиллахи Аллах бір айтылу керек. Малға ешқандай зиян ауыртпашылық түспеу керек. Пышақты көрмеу керек, қайраған көрмеу керек, қанды көрмеу керек деген сияқты. Бүгінде мұсылмандар діни басқармасының сайтында мүфтияттың кейінгі стандартпен бекіткен халал өнімдер жарияланды. Дін өкілдері осы мүфтияттың сайтында белгіленген халал өнімдерді алуды ұсынады. Жаңабек Нарыф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алдағы 3 жылдың ішінде заманауи озық технологиялармен жабдықталған жобалық қуаттылығы 6000 тонна катодтық мыс шығаратын зауыт салынып, пайдалануға берілмекші. Сарыарқа Купер Процессинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Алмалы кен орнында катодтық мыс өндіру зауытының құрылысын салу жобасы бүгінгі күнде аймақты кәсіпкерлікті қолдау картасына енгізілді. Жоба бойынша 1000-ға жуық адам жұмыспен қамтылмақ. Бұл туралы бүгін облыстық коммуникациялар қызметінде Шет ауданының әкімі Марат Жандаулетов мәлімдеді. Алқалы отырыста ауданның соңғы 10 ай ішіндегі атқарылған жұмыстары талқыланды. Ауыл шаруашылығы мен өндіріс саласы қарқынды дамыған ауданның соңғы 10 айдағы жеткен жетістіктері ауыз толтырып айтарлықтай. Аудан бойынша өнеркәсіп өнімінің 83,2% тау-кен кәсіпорындарында, 4,8% өңдеу кәсіпорындарында өндірілсе, 12,10% коммуналдық қызметтер көрсететін кәсіпорындар үлесіне тиесілі. Тұтастай алғанда ауданда жылына 70 мың тоннаға жуық ет пен 15 мың тоннаға жуық сүт өндіріледі. Оның ішінде тапсырылатын өнімнің 50% және 40% жеке қосалқы шаруашылыққа тиесілі. Ырыс, береке, игілік бағдарламалары бойынша 50 жеке қосалқы шаруашылықты құру жоспарда бар, дейді әкім. Береке, игілік бағдарламалары бойынша 50 жеке қосалқы шаруашылықты құру жоспарда бар. Құны 70 миллион. Ауыл кент оперативтерімен түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі күнде аудан бойынша 16 жеке қосалқы шаруашылығы ашылды. Игерілуіне 45 миллион. Ынтымақ бағдарламасы аясында пилоттық жоба бойынша бір ауыл шаруашылығы өндірістік кооператив ашу жоспарымызда бар. Жұмыс жүргізілуде. Пайдаланбайтын жерлерін мемлекетке өз еріктерімен тапсыру жұмыстары да жүргізілуде. Жерлерін мақсатты игермей отырған 116 шаруа қожалығы анықталды. Жерінің жалпы көлемі 87905 гектар. Өз еріктерімен 15250 гектар, оның ішінде 1188 гектары егістік жерлерді 21 шаруа қожалықтары мемлекеттік қорға қайтарып берді. Жерлерін тиімді пайдаланбай отырған 6 шаруа қожалықтарының құжаттары жер пайдалану инспекциясына шара қолдануға жіберілді. Жерлерін тиімді пайдаланбай отырған 116 шаруа қожалықтары анықталып, өз еріктерімен жерлерді 21 шаруа қожалықтары мемлекеттік қорға қайтарып берді. Жерлерін тиімді пайдаланбай отырған 6 шаруа қожалықтарының құжаттары жер пайдалану инспекциясына шара қолдануға жіберіліп отыр. Іргетасы жаңадан қалынатын завод құрылысына 14,0 миллиард теңге көлемінде инвестиция қарастырылған. Заводтың құрылысы кезінде 450 адам, ал фабрика іске қосылғанда 350 жұмыс орны ашылып, жақын жатқан Ақсу аюлы, Ақшатау және Ағадыр елді мекендерінің тұрғындары жұмыспен қамтылады. Аудан бойынша салық түсімдерінің көлемі де артады. Алдын ала жасалған зерттеулер бойынша өндірілген катодтық мыс Еуропа мен Қытайға экспортталатын болады. Сондай-ақ алқалы отырыста тілшілерді толғандырған тағы бір сауал Сібір жарасынан өлген ірі қара мал қорымдарын қоршау мәселесі де көтерілді. Бүгінгі таңда бұл қорымдарды әрі қарай ұстап тұру үшін 5 миллион теңге қажет. Алайда биылғы жылдың бюджетінен қарастырылмаған бұл қаржы келер жылдың жоспарына еніп отыр. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Саялы шипажайында мүмкіндігі шектеулі жандардың арасында үстел теннисінен турнир өтті. Спорттық доданы өткізуге жан дос мүгедектер қоғамына қайырымды кәсіпкерлер қолдау көрсеткен. Турнирге арнайы шақыртылған Сочи және Пекин қалаларында өткен паралимпиада жеңімпазы Мұрат Жапабаев қатысушыларға шеберлік сабағын өткізді. Қалсын, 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 қалсын.
39 жастағы Мұрат Жапабаев остан 16 жыл бұрын жол апатына ұшыраған. Сол бір қайғылы оқиғадан кейін мүгедек арбасы жақын досына айналғандығын айтады. Еркін қозғалу мүмкіндігі шектелсе де жігері мұқалмаған жан барынтасымен спортқа беріледі. Сочи қаласында өткен паралимпиада ойындарының чемпионы атанған азамат енді міне спортқа құлшынысы бар жандарға шеберлік сабағын өткізуде. Мұрат Жапабаев өзімен бірге Павлодар қаласынан екі шәкіртін бүгінгі турнирге алып келіпті. Павлодар облысы Ақсу қаласынан келіп отырмыз. Біздің құрама команда 3 адам. Енді бұл жарыс екінші рет ұйымдастырылып отыр. Енді команданың өзі 7-8 команда болады. Енді бұндай жарысты ұйымдастыру бізге деген ол бір ойындық тәжірибе болады. Үстел теннисінің турнирі өзіміз жеңіп, өзгелерге де қолдау көрсетеміз деген ұран аясында өтті. Бұхар Жырау ауданына қарасты Саялы шипажайында өткен спорт додасына еліміздің барлық облысынан мүмкіндігі шектеулі жандар жиылған. Ұйымдастырушылар жарысты өткізуде мүмкіндігі шектеулі жандардың өз ішінде шектеліп қалмай, керісінше жаңа қырларынан танылып, дамуға мүмкіндік беруді мақсат еткендерін айтады. Қазақстанның чемпиондары халықаралық жарыстардың жүлдегерлері қатысып отыр. Жас ойыншыларымыз келіп отыр. Бұл енді үлкен бір не деп ойлаймыз. Жастарымызға бұл үлкен өнеге, өйткені халықаралық жарыста ойнап жүрген біздің атақты спортшыларымызды көріп, қалай ойнайтындарын өздеріне бір тәжірибе ретінде не талап, болашақтарына бір ұмтылыс ретінде қабылдайды. Аталмыш турнир екінші мәрте өткізіліп отыр. 2014 жылы алғаш ұйымдастырылған жарыста 43 спортшы бақ сынаса, биыл қатысушылар саны азайған. Спортшылардың тыңғылықты дайындықпен келгендері көрініп тұр. Ұйымдастырушылар тартысты доданы дәстүрлі түрде өткізу үшін жылдық жоспарға енгізуді көздеп отыр. Сегодня, значит, призвели День независимости. Бүгін тәуелсіздік мерекесі алдында және де халықаралық мүгедектер күні қарсаңында халықаралық деңгейде теннистен турнир өтіп жатыр. Бұл сайысқа еліміздің барлық облыстарынан 30-ға жуық спортшылар қатысуда. Бұл турнир екінші мәрте өткізілуде және де дәстүрлі түрде жылда өтетін болады. Турнир 3 күнге созылды. Жарыстан бөлек ұйымдастырушылар мәдени бағдарлама өткізуді де жоспарға қосқан. Шараның өтуіне қол ұшын берген кәсіпкерлер 800 мыңға жуық қаржылай көмек көрсетті. Бұл соманың бір бөлігі жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлерін ақшалай марапаттауға жұмсалады. Айжан Ералы қызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы мұздан жасалған үздік мүсін байқауын жариялады. Жарыс 10-нан 15 желтоқсан аралығында Қарағанды Арена мұз айдыны сарайының алаңында өтеді. Аталмыш шара Қарағанды хоккейінің 50 жылдық мерейтойына орайластырылған. Байқаудың шарты бойынша қатысушылар «Мен Сарыарқаны сүйемін» тақырып аясында ой ұшқырлығына қарай қардан кез келген мүсін дайындап шығуы керек. Үміткерлер қатысуға өтініштерін 9 желтоқсан күніне дейін жібере алады. Жарыс 10 желтоқсанда басталады. Ең үздік мүсінді Сарыарқа командасының ойыншыларынан құралған әділ қазылар алқасы анықтайтын болады. Участники должны отправить заявки на электронный адрес. Үміткерлер қатысуға өтініштер мен мүсіндерінің сызбаларын Сарыарқа хоккей клубының электронды пошталарына жібере алады. Жалпы байқауға 20-ға жуық адамды іріктеу жоспарланып отыр. Қатысушыларға қандай да бір талаптар қойылмайды. Бәрі де үміткерлердің қиялы мен ой ұшқырлығына байланысты. Және хабарымыздың соңында тұрғын үй құрылыс жинақ банкі Қарағанды облысындағы салымшылары үшін 2000-ға жуық пәтер салады. Бұл жөнінде акционерлік қоғамының басқарма төрағасының орынбасары Айжан Медеуова қарағандылықтармен өткізген кездесуінде мәлімдеді. Компания басшылығы еліміздің әр облысындағы салымшылармен жиын өткізуді дәстүрге айналдырған. Бұл кездесулерде салымшыларға бағдарламалар бойынша іске қосылған жаңашылдықтар таныстырылып, халықтың ұсыныс пікірлері тыңдалады. Тұрғын үй құрылыс жүйесі әр азаматтың баспана жағдайын жақсарту мақсатында дербес салымға ақша жинап, кейіннен банктен қарыз алу мүмкіндігіне негізделген. Жанар Жұмабаева 9 жылдан бері банкпен тығыз жұмыс істеп келе жатқан тұрақты клиент. Салымшы 2008 жылы мемлекеттік бағдарлама бойынша 3 бөлмелі пәтерге қол жеткізгендігін айтады. Енді жинақ жүйесі арқылы 2 баласының атына да депозит ашып, ай сайын ақша салуда.
тұрғын үй жинақ банкісіне тек қана салымшылар көп болсын, біз сияқты жастарымыз мемлекеттік бағдарламамен үй алып кетсін деп айталамыз. Кезінде бізді 2007 жылы өтініш білдірген кезде өзіміздің сенімсіздік білдіргенбіз, ала аламыз ба, ала алмаймыз ба деп, ол қуанышқа бізді егер болдық. Қазір міне 8 жылдан астам жаңа үйде жас отбасы ретінде тұрып жатырмыз. Тек қана алғыс. Бүгінде Қарағанды облысында тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің 50 мыңнан астам салымшысы бар. Аймақ тұрғындарының депозитінің жалпы көлемі 20 миллиард теңгені құрайды. Берілген қарыз ақша көлемі 15 миллиард теңгенің шамасында, дейді банк басшылығы. Республика бойынша компанияның 6 ірі нүктесі жұмыс жасауда. Биылғы жылғы жаңашылдықтардың қатарында тұрғындарға жасалған үлкен қолдаулар да бар. Мәселен, енді оңтүстік Қазақстанда саман кірпішті, ал солтүстікте ағаш үйлер кепілі ретінде қабылданатын болды. Ожидаем тоже от людей, да, обратную связь. Мұндай кездесулер оң нәтижесін береді. Сондықтан біз өз салымшыларымызбен бірге жиі-жиен өткізуге тырысамыз. Біз үнемі клиенттеріміздің ұсыныстары мен өтініштерін ескеріп, банктің жұмысын барынша жақсартуға бар күшімізді салудамыз. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі басшылығы салымшылармен кездесу барысында компанияның жаңа бағыттағы жобаларын да таныстырды. Салымшыларға қолайлы жағдай жасау үшін жақын уақытта Балқаш қаласында банктің филиалын ашу да жоспарда бар көрінеді. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.